Армысыздар, құрметті көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаңалықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысының әкімдігінде Қарағанды Балқаш тасжолы мен басқа да жол мәселелері талқыланды. Аймақ басшысы Ермағанбет Бөлекбаевтың төрағалығымен өткен аппараттық жиында жол саласын дамыту жайы сөз болды. Шахарымызда қауіпсіз қала жедел алдын алу шарасы басталды. Ол қарашайының соңына дейін жалғасады. Өнерімізде жас офицерлер балы өтті. Өнер көрсеткен 12 жұп арасынан қазылар алқасының таңдауы қай жұпқа түсті. Өнерімізде келесі жылы 600 шақырым жергілікті жол желісі жөнделмек. Мәселен, Ақтас, Саран және Қарағанды Шахтинск бағытындағы жол екемес 4 жолақты болады деп жоспарланған. Облыс әкімдігінде өткен аппараттық жиында осы және басқа да жол мәселелері талқыланды. Биыл Нұра мен Шахтер ауылдар арасындағы 20 шақырым жолды қайта жаңарту жұмыстары аяқталды. Мұнда апатты жағдайда тұрған 4 су өткізгіш құбыр қалпына келтірілді. Жалпы 2024 жылы 600 шақырым жергілікті жол желісін жөндеу жоспарланып отыр. Ақтас, Саран және Қарағанды Шахтинск бағытындағы көлік ағыны тәулігіне 30 мыңнан астам бірлікті құрағандықтан 4 жолақты болмақ. Айтарлықтай жұмыс көлемі 2024 жылға жоспарланған. Қазір Теміртаудан Ғабиде Мұстафин ауылына баратын жолдағы Нұра өзені арқылы өтетін көпірді қайта жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Көпірдің екі шеткі тірегі аяқталғанымен, бірақ жоба келесі жылы жалғасады. Облыс орталығына келсек, ғарышкерлер көшесінің бойындағы жолды қайта жөндеу, үлкен Михайлов стансасы маңындағы темір жол арқылы өтетін жаяу жүргіншілер көпірін салу жұмыстары басталды. Облыс әкімі жаяу жүргіншілер көпірі құрылысына ерекше тоқтала кетті. Ол халық ұзақ уақыт күтіп жүргенін еске салды. Ведомство басшысы жобада қателіктер болғандықтан келесі жылға қалғанын тілге тиек етті. Десе де Ермағанбет Бөлекбаев көпірді күзге дейін ашу керектігін баса айтты. Ал республикалық маңызы бар Қарағанды Балқаш тасжол жобасы 4 жыл бұрын басталған еді. Қалыпқа келтіру жұмыстары 250 миллиард теңгеге бағаланды. Жылдар өткен сайын мердігер ауысып, жоба қымбаттап, тапсыру мерзімі бірнеше рет кейінге шегеріліп келеді. Қарағанды Балқаш бағытындағы жол жөнді жобасы 2019 жылдан бері жүзеге асырылып жатыр. Жолдың жалпы ұзындығы 360 шақырымды құрайды. Көпір құрылыстарын салу бойынша әлде жұмыс істеуіміз керек. Қазір уақытта бұл жолда 11 көпір салынды. Қазір жоба 85%-ға аяқталды. Келесі жылы жол жабынының үстіңгі қабатын жасап бітіреміз. Сондай Қарағанды Қарқаралы жолын жөндеуде келесі жылға қалдырылды. Барлығы 69 шақырымды құрайды. Сонымен қатар бұдан былай бір күндік фирмалар жол жөндеу байқауына қатыса алмайды. Бұл ретте сарапшылар сапаны қосымша бақылауды қамтамасыз етті. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында жол апатынан 2 адам көз жұмды. Қайғылы оқиға Қарағанды Қарқаралы тас жолында болды. Бұқаржау аудандық полиция басқармасының мәліметінше 2 жеңіл көлік соқтығысып қалған. Салдарынан Mercedes-Benz темір тұлпарының жүргізушісі мен оның 44 жастағы жолаушысы оқиға орнында тіл тартпай кетті. Ал екінші көліктегі 2 адам ауруханаға жеткізілді. Өз кезегінде тәртіп сақшылары жол қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырады. 5 қараша 2023 жылы Қарағанды Аягөз Бұғаз жолының 48 шақырымында 2 автокөлік жол апатына ұшырап 2 адам қайтыс болып отыр. Ол сіздерді мынау жол ережесін сақтау және де жүргізу жол жүргізу ережесінің бағытта жүргенде жолдарыңызды қарап өзгеруіне байланысты күндік жолдың тайғақтығына байланысты жол апатына ұшар болмас жол ережесін сақтап және де жүргізу жылдамдығын жайлатып жүрулеріңізді сұраймыз. Облыста сервистік қызмет көрсетудің фронт-офисі өз жұмысын бастады. Құқықтық тәртіп жедел профилактикалық шара аясында ашылған кеңсенің тұсаукесеріне Қарағанды жолаушылар вокзалының бастығы Шерхан Несіпбек пен Қарағанды сұрыптау стансасындағы желілік полиция бөлімінің бастығы Бағлан Жарылқасынұлы қатысты. Фронт-офисте көліктік полиция департаментінің, теміржол вокзалының, көші-қон полициясының және көлік прокуратурасының мамандары қызмет етеді. Кез келген адам олардың көмегіне жүгініп, қажетті ақпарат алуларына болады. Тіпті қандай да бір дүниеңізді жоғалтсаңыз, осы офистегі мамандар қол ұшын созады. Вокзалдың іші мен сыртын үзбей түсіріп тұрған бейне бақылау камераларындағы бейне жазбаларды да осы жерден көруге мүмкіндік бар.
Біз барлық азаматтарға қол жетімді құқықтық және консультациялық көмек көрсету үшін Қарағанды қаласының теміржол вокзалында фронт-офис ашылғанын қуана хабарлаймыз. Біздің мақсатымыз азаматтардың тікелей вокзалда құқықтық көмек сұрауға мүмкіндігі болу үшін халықпен жұмыс істеудің сервистік моделіне көшу. Біз сізді біздің фронт-офиске баруға және қызметтерімізді пайдалануға шақырамыз. Біз сізге құқықтық мәселелерде көмектесуге және құқықтарымызды қорғау үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға арқашан дайынбыз. Кеңсе ашылысымен түрлі проблемаларын айтып, маман көмегіне жүгінгендер көп болды. Бірі құжат мәселесімен, бірі түрлі сұрақтарын қойып жатты. Осылайша алғашқы күннен сала мамандары жұмысқа белсене кірісіп кетті. Шахарымызда қауіпсіз қала жедел алдын алу шарасы өткізіліп жатыр. Ол қарашайының соңына дейін жалғасады. Аталмыш шараға ішкі істер органдарының қызметкерлері ғана емес, ұлттық ұланның әскери бөлімдері де жұмылдырылды. Осыған орай полиция мен ұлттық ұлан бөлімшелері бірлесіп жауынгерлік қызметке горизондық таралым өткізді. Қарашайының соңына дейін полиция қызметкерлері күшейтілген режимге ауыстырылды. Бұл шараның негізгі мақсаты көшедегі және басқа да қоғамдық орындарындағы, сонымен қатар жастар жиналатын жерлерде тиісті қоғамдық тәртіпті ұстану. Қазақстан Республикасының барлық қалаларында ішкі істер министрінің жарлығы бойынша және тапсырмасы бойынша бізде қауіпсіз қала деген жедел оперативтік профилактикалық шаралар өткізіліп жатыр. Ең біріншіден басты мақсаты қаламыздың тұрғындарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету және қылмысқа жол бермеу осы қаламыздың ішінде соның басты алға қойылған мақсаттарының бірі. Аталған жоба көшелер және басқа да қоғамдық орындарда тәртіпті сақтауды күшейтуге, вандализм мүліктің бүлінуі және ұсақ бұзақылықтың жолын кесуге бағытталған. Бұдан бөлек жедел алдын алу шеңберінде студенттер және оқушылар мен сондай-ақ жол қозғалысына қатысушылармен профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары мен гарнизондық саптық өткізілді. Бұл саптықтың, гарнизондық саптықтың ең бірінші мақсаты Қарағанды аумағында болып жатқан қылмыстық және құқықтық бұзушылықтың алдын алу мақсатындағы жүргізілген жұмыстарының қорытындысы айтылып өтілді. Қарағанды қаласында барлығы 7 полиция бөлімдері бар. Олардың барлығы да құқықтық тәртіп шарасына жұмылдырылды. Оның ішінде патрульдік полиция қызметкерлері жол ережелерін сақтау, жол көлік оқиғасының алдын алу мақсатында қала тұрғындары мен қонақтарына түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, ауқымды жұмыс атқаруда. Кәсіби деңгейде халыққа әлеуметтік көмек көрсету 30 жылдан бері Бөкетов атындағы Қарағанды университетінде әлеуметтік жұмыс кафедрасы жұмыс жасауда. Өткен демалыс күндері кафедраның мерейтойына орай түлектер кездесу өтті. Аталмыш сала мамандары арнаулы әлеуметтік қызметтерге қажеттілікті бағалау мен айқындауды жүзеге асыратын белгіленген талаптарға сәйкес келетін қажетті біліктілігі бар мамандық иелері. Бөкетов атындағы университеттің оқытушылары білім беру бағдарламасының атаулы датасына орай алғашқы шәкірттермен кездесті. Осыдан 30 жыл бұрын, 1993 жылы әлеуметтік жұмыс мамандығы ашылды, алғаш ашылған. Біздің Қарағанды өңірінде содан арғарай бірте-бірте дамып, Қазақстанның түпкір-түпкір жерлерінде әлеуметтік жұмыс деген мамандығы ашыла бастады. Сонымен қатар біз 30 жылдыққа арнап, 30 игі қадам деген акциясын бастағамыз. 42 айынан бастап, осы 3 айдың ішінде біздің студенттеріміз, оқытушыларымыз 30 игі қадам бастамасын жасап, бүгін осы екі қадамды осы түлектер кездесуімен аяқтап жатырмыз. Мерекелік шараға Қазақстанның түпкір-түкпірінен түлектер келді. Қазіргі таңда олар еліміздің әлеуметтік қорғау саласында қызметтерін абыроймен атқаруда. Тізім қатарында Мадияр Көпжасаров та бар. Бүгінде ол облыстық балаларға арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығын басқарады. Оқуын аяқтағаннан кейін ол балалар үйінде жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру мекемесінде еңбек еткен. Артықшылықтары бұл жерде әрине артықшылықтары бар. Бұл халыққа қызмет көрсету, нақты мәселелер, туындалған мәселелер шешу, әлеуметтік жағдайын қарастыру, әлеуметтік жағдайын көрсету, көтеру бұл қызықты мамандық болып саналады. Бұл сала бойынша айтар ақыл кеңесім, енді біздің елде бұл мамандықтардың дәрежесін енді көтеріп жатыр. Әлі шешілмеген мәселелер өте көп. Сондықтан қазіргі студенттерге жақсы білім алып, осы Қазақстанның халқының әлеуметтік жағдайын көтеруге атсалысып отырмыз.
Енді бүгінгі ұйымдастырушыларға, мына ұстаздарымызға, бізді осы жылдық мерейтойға шақырғандарына көп-көп рахметімізді айтамыз. Мына өзіміздің тілектердің атынан алғысымызды айтамыз. Енді тілегіміз міне тілектері көп болсын. Білімді азамат азаматшалар тәрбиелеп, осы біздің еліміздің әлеуметтік саласын көтеруге үлкен атсалыса берсін. Мерейтойлық кешке әр жылдың түлектері, жұмыс берушілер, сондай-ақ студенттер қатысты. Сала қызметкерлердің жұмысы қоғам үшін үлкен маңызға ие екендігі атап өтілді. Олардың күш-жігері халықтың осал топтарын қолдауға және әлеуметтік мәселелердің алдын алуға бағытталған. Кеш қонақтарымен жиналған қауымға мәдени тынығу мамандығы студенттері арнайы концерттік бағдарлама ұйымдастырды. Ақбота Қаскенова, Айнар Амангелді, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Айтыс және тіл өнері. Өнердегі ақындар айтысын ұйымдастырушылар Әл-Фараби атындағы мектеп оқушыларымен кездесті. Бас қосуда сөз өнері сайысы жайында талқыланды. Сала мамандары Қарағандыда шоқтығы биік өнерінің жоғары деңгейде қалыптасып, қазір жас ақындар шығып жатқанын айтады. Қарағандыда айтыс өнері қалыптасып дамып келеді. Өткенде Мақсат Ақан Алтын Домбыра айтысында бас жүлде алса, Дидар Қамиев, Айтбай Жұмағұловтарда республикалық халықаралық додаларда топ жарып жүр. Енді олардың шәкірттері де үздіктер қатарынан көріне бастады. Кездесуге қатысушылар айтыс өнері жөнінде мектеп оқушыларымен кеңінен пікір алмасты. Осында қаншама балалардың жүрегіне жалын беріп, ұлттық өнерге, әсіресе мына айтыс өнеріне, жыр терме, жыраулық дәстүрге сондай қызығушылығын оята білдік деп ойлаймын. Ертең Алла қаласа осын елінің ертеңіне алаңдайтын, халықтың қамын жейтін ұлттық өнерді, ұлттық мұрамызды бойына сіңіріп, ұлтқа адал қызмет ететін ұл-қыздардың өсіп шығуына шамамыз келгенше үгіт насихатымызды жүргізіп жатырмыз. Бұлақ көрсең көзін аш дегендей. Бұл кездесуде байқалғандай, осыны мектепте де айтысқа қызығушы жастар жеткілікті екен. Мектеп оқушылары іс-шараға белсене қатысып, өз өлеңдерін оқыды. Ұйымдастырушылардың пікірінше, жас ақындар осындай мектеп оқушыларының арасынан алдыңғы буын ағаларына еліктеп өсіп шығады. Бас қосуда қонақтар қазіргі орыс тілді жастардың қалыптасып көбейіп бара жатқан тілге тиек етіп, ұлттық дәстүрді дәріптеу керек екенін ескертті. Біздің өзіміздің ұлтымыздың құндылықтарын ол баланың бойына осы кезден қалыптасатынын, осы мектеп қабырғасында көптеген балалардың жаңағы орыс тілденіп бара жатқандығын енді солған кішкене реніштерін білдіріп жатыр, бірақ дегенмен де осы қазақилықты ұстануымызды өтініп ата-аналарға барлығына жаңағындай жол көрсетті, ескертулер жасалды. Ақындық деген өздігінен келмейтінін, екінің бірінің қолынан келе бермейтінін, жанынан шығарып айтылатын өте үлкен өнер екенін балаларға, келешек ұрпаққа айтып түсіндірді. Арқа айтыс ақындары мен жыршы термешілер мектебі жетекшісінің пікірінше, Бұқаржы ауданында және ауылдарында айтыс ақындарына арналған 8 үйірме бар. Онда белгілі айтыс ақындар сабақ береді. Енді сонда үйірмелерді Қарағандыдағы жасөспірімдер сарайында, өнер мектептерінде де ашу жоспарланып отыр. Жаңабек Нар, Айнар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда дәстүрлі жас офицерлер балы өтті. Шараға орталық және Астана қолбасшылығы және полиция департаменті мен басқа да күш құрылымдарының әскери қызметшілері қатысты. Барлығы 12 жұп өнер көрсетті. Қазылар алқасының таңдауы қай жұпқа түсті? Тілшіміз айтып берсін. Қатал тәртіп, әскери форма. Қатысушылар бір күнге осының бәрін ұмытып, салтанатты шараға арналған киімдермен мың бұрала биледі. Жалпы қаламызда жас офицерлердің облыстық балы 2009 жылдан бері өткізіліп келеді. Мерекелік іс-шараның мақсаты әскери қызметтің беделін арттыру, әскери өнерді дәріптеу дейді ұйымдастырушылар. Жалпы жылда өтетін бұл іс-шараның маңыздылығы бұл әскери қызметкерлердің беделін арттыру, сонымен қоса жастарды әскери патриоттық тәрбиеде тәрбиелеу біздің әскери қызметтің беделін арттыру болып табылады. Сонымен қатар барлық біздің осы қорғау органдары мен әскери қызметкерлеріміздің өздерінің ұсынған жұптары өнер көрсететін болады. Сосын кештің соңында біздің әділ қазылар алқасы бар. Сол кісілер баға беріп, бірінші үлкендерімізге, үлкен буынға, ересек буынға бірінші, екінші, үшінші орын тағайындалды, және де қаржылай сыйақы беріледі. Сосын біздің жас сарбаздарымызға
тура сондай бағалы сыйлығымен бірінші, екінші, үшіншіні табыстайтын боламыз. Қатысушылар шапта бойы кәсіби хореографтармен бірге жұмыс жасап, мерекеге дайындалған. Олардың айтуынша, мұндай шаралар өзін-өзі дамытуға, әскери маман елерін беделін арттыруға және патриотизмді қалыптастыруға ықпал етеді. Жалпы осы офицерлік балға біз аптасына екі рет дайындалып жүрдік. Балға біз екі би билейміз. Осы екі апта бұрын бастадық дайындықты. Енді Алла қаласа осы балдан өтіп жақсы көрсеткіш көрсетеміз деп ойлаймыз. Екі номер көрсетеміз. Бір баланыз, біріншісі баланыз би, екіншісі вальс. Критерий бойынша адам мимикасына қарайды, биіне қарайды, партнерына қалай қараған бүкіл қарап шығады. Жестарына өзін сол бойынша қадағалайды. Өзіміздің номерларымызды көрсетіп шықтық. Енді қазір барлық қатысушыларға сәттілік. Әлі бізге результаты әлі айтылған жоқ. Енді біз әсер жақсы, өте ұнады. Жас офицерлер балының соңында қатысушыларға естелік мүсіншілер сыйға тартылса, қазылар алқасымен үздік деп танылған бірінші, екінші, үшінші орын еленген жұптар тиісінше ақшалай сыйақыға ие болды. Айта кетейік, аға буын арасынан бірінші орында Қарағанды облысы қорғаныс істері жөніндегі департаменті иеленсе, кіші буын арасынан Нүркен Әбдіров атындағы жалпы білім беру мектебі оза шықты. Ақбота Қаскенова, Айнар Мангелді, Дастан Шанин, бірінші, Қарағанды телеарнасы. Сарырқа хоккей клубы өз мұз айдынында Гарня командасымен кездесті. Алғашқы ойын нәтижесінде жерлестеріміз өз есебін жіберіп алғанмен екінші матчта жеңіс тұғырынан көрінді. Қарағанды хоккейшілері үшін бұндай нәтиже көрсету жат емес. Әдеттегідей спортшыларымыз бірінші кездесуде өз еселерін жіберіп алды. Бас бапкер Владимир Князевтің айтуынша, ойын барысында тәртіптің сақталмауы жеңіске әкеліп соғады. Бұл жолда қарсылас команда сарыарқалықтардың қақпасына 4 шайба соқты. Есеп 4-3. Жеңіс Горняк командасының жағында. Бірінші кездесуде көптеген қателіктер жіберіп алғанымыздың салдарынан жеңіліп қалдық. Негізінен жарыс жақсы өтті. Тек техниканы жүзеге асыру барысы бойынша біраз жұмыс жасау қажет. Жанкүйерлерге қолдау білдіріп, матчқа келгендері үшін алғыс айтамыз. Бұл біз үшін маңызды. Расымен де аталмыш көрсеткіш дәстүрге айналғандай, Сарыарқа хоккей клубы бастапқы кезеңде артта қалғанымен кейін қарсыластарына есеп бойынша жетіп алды. Жексен бөткен додада қарағандылық хоккейшілер жақсы ойын көрсетті. Глеб Зайцев, Игорь Кузьменко және Никита Баженов матч барысында кәсібиліктермен көзге түсті. Сондай ақ Сарыарқа қақпашысы Жәкен Ибрагимов қарсыластарының 39 рет жасаған шабуылынан команданы құтқарып қалды. Ұпай саны 3-1. Жеңіс жерлестеріміздің еншісінде. Кешегі ойын кезінде берілген мүмкіндіктерімізді дұрыс пайдаланбадық. Нәтижесінде қарсылас команда бір ұпай алдыға шықты. Өткен қателіктерімізбен жұмыс жасай отырып, бүгінгі кездесуде мақсатымызға жеттік. Жанкүйерлерге рахмет, барлықтарыңызды жеңіспен құттықтаймын. Қорытынды нәтижеге келетін болсақ, Горняк командасы турнир кестесі бойынша сарыарқалықтардан алда. Жерлестеріміз 28 ойын көрсеткіші бойынша 33 ұпаймен 6-шы орынға жайғасты. Айта кетейік, 30 қараша және 1 желтоқсанда қарағандылық хоккейшілеріміз Павлодар қаласында жергілікті Ертіс спортшыларымен кездеспек. Ақбота Қаскенова, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда өткен күзгі ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне диқандар 560 тонна өнім әкелді. Оған 7 облыстан 100-ден астам тауар өндіруші қатысты. Global City көтерме тарату орталығының аумағында өткен жәрмеңкеде фермерлер түрлі тауарларды тиімді бағада ұсынды. Шахар тұрғындары ет пен көкөністерді қолжетімді бағамен сатып алды, яғни өнімдер 10-15% төмен болды. Жалпы жәрмеңкеге өңірдің 100-ге жуық фермер мен тауар өндіруші атсалысты. Олар 53 тонна ет, 360 тонна картоп, 110 тонна көкөніс, 16 тонна сүт, 175 мың дана тауық жұмыртқасы сондай балық өнімдерін әкелді. Апта басы дүйсенбіге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандайда бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. 1 Қарағанды телеарнасы қосулы болсын.